Баршаңызға сәлем достар, сіздер мен Ақмарал каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді әрі тез оңай жасалынатын котлет түрін көрсететін боламын. Менде сиырдың бауыры, бұл бауырды ет тартқышпен тартып алсаңыз болады, және де блендермен өткізсеңіз болады. Мен ет тартқышпен тартып алдым. Енді осының үстіне 1 чай қасық тұз саламыз. Видеода керекті өнімдердің барлығын төмендегі описание бөліміне жазып қалдырамын. Осы бауырдың үстіне 1 чай қасық қара бұрыш қосамыз. Және дәміне қарай осындай түрлі дәмдеуіштер бар, бұрыш қосуға болады. Және 1 дана чеснокты өткізіп қосамыз. Енді осының үстіне кішкентай қасықпен жарты қасық пищевой сода қосамыз. Және сүтімізді құямыз. Сүтті құйып барлығын жақсылап араластырамыз, тұзы бұрышы ерігенше. Барлығын жақсылап араластырып болдық. Енді соңғысы ұн саламыз. Кішкене ұн саламыз, өте көп салудың қажеті жоқ. Қою емес, қатты сұйық емес, орташа масса шығарамыз. Котлетіміз дайын болды. Енді табамызды қатты отқа қыздырып, кішкене ғана май құйып, екі беті қызарғанша пісіре береміз. Котлеттеріміз өте әдемі, тез-тез пісіп шықты. Дәл осы мен рецептімен жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып маған тіркеліп кетіңіздер. Баршаңызға ас болсын.